Өзге көп пәтерлі баспаналар мен жер үйлерге жылу қашан беріледі? Бүгін телеарнамыздың редакциясына қала тұрғындарынан көп қоңырау соғылды. Еске салайық, облыс орталығында жылыту маусымы бір апта бұрын басталды. Алдағы 12 күннің ішінде монополистер барлық қаланы орталықтандырылған магистральге қосуға уәде беруде. Осы күні 1061 көп қабатты баспананың 580-інде, жеке сектордағы 1500 үйдің 3,1 бөлігінде жылу бар. Ресми мәліметке сүйенсек, 36 мектептің екеуі магистральге қосылмапты.